Сізбен бізге пайғамбарымыз хадисінде бар, шайтан уасуас қылады, келеді, аятта бар. Сонда екеуіңізде періште бар. Сіздердің жақсы жаман амалдарыңыздың бәрін жазады. Сол амал болмай жазбайды. Сіздің ойыңызға келіп, ол іс іске аспаса жазылмайды. Періште сіздің ойыңыздағыны білмейді. Оны жаза алмайды. Бір амал жақсылық істеді ме, оны сауапты жазады. Күнә болса бірге бір жазылады, жазады. А ол нәрсе істелмей тұрғанда ол білмейді періште. Ал енді сізбен бізге шайтан қалай келеді? Періштеге Құдай Тағала оны сіздің ішіңіздегі нәрсені білуге жазбаған екен. Шайтанға білдіре қоя ма Құдай Тағала? Шайтан да білмейді. Бірақ сіздің кім екеніңізді, сіздің мына жақтан денеңізден шығып жатқан нұрдан шайтан біледі. Сөйтіп келіп, сіздің әртүрлі жағдайыңызда келіп, жақындап, әйтеуір бір нәрседен шатасып, қағылып, сауап амал болса, оның сол кішкене төменірек болып қалуына себеп болуға әрекет жасайды шайтан. Оған Алланың әмірі сондай, ол шайтанға Құдай Тағала сөйтіп жаңағы сізбен бізге сондай жақындауға мүмкіндікті жасаған. Оның одан қорғанатын біз Аллаға сыйынумен ғана, зікірмен ғана. Өйткені фалақта нас дейді ғой, ханнас. Сіздің жүрегіңізден Алланың зікірі болса, Субханалла деп, Алхамдулилля деп қалай да зікірлерді айтсаңыз, шайтан сізден қашады, кері шегінеді. Ал енді сіз қапы болдыңыз, ол қайтып келеді. Сондай несі бар оның. Ал енді сізбен біздің тұрмысымызға береке кіргізетін сол Құдай Тағаланың